Алматыда мемлекеттік бағдарлама аясында тұрғын үй берілгенмен ондағы халыққа тиісті жағдай жасалып жатқан жоқ. Урбан форум Қазақстан ұйымының жарты жыл жүргізген зерттеу нәтижесі осыған саяды. Зерттеуге арқау болған Шұғыла мен Зерделі ықшам аудандары. Қоғамдық қор өкілдерінің сөзінше алдымен әлеуметтік тұрғын үйлер қаланың ең шет жағына салынған. Ондағы жұрттың жұмысқа қатынауы қиямет қайым. Баласын мектепке таситындар тіпті күніне 4 сағатын жолға кетіреді екен. Одан өзге жоғарыда айтылған ықшам аудандарда халыққа қажетті нысандар жоқтың қасы. Мысалы, Зерделіде бір ғана банк бөлімшесі бар. Процессы планирования социального жилья. Елімізде әлеуметтік тұрғын үйді жоспарлау кезеңі толық жетілдірілмеген. Мәселен, ақшасы барлар қала ортасында тұрса, қолжетімді баспана айдалаға салынады. Онда халық қала орталығына сабылып жүруі керек. Ол әділетсіздік деп ойлаймыз. Біз зерттеген екі ықшам ауданының тұрғындары негізінен коммуникациялық және инженерлік инфрақұрылымға шағымданды. Айта кету керек, қазіргі уақытта еліміз бойынша 623 мыңнан аса адам үй кезегінде тұр. Былтыр 20 мыңға жуық әлеуметтік тұрғын үй қолданысқа берілсе, биылғы жылы оның саны 2 есе аз. Салыстырмалы түрде ауданы бойынша Алматы Сеулмен тең. Алайда онда 10 миллионға жуық адам тұрады, ал Алматыда 2 миллионнан енді астам. Онда да қаланың ортасы тығыз болса, шеткі аудандарда қаңырап бос тұр. Эти микрорайоны, о которых сегодня участники форума говорят. Бүгінгі жиында айтылған ықшам аудандардың тұрғындары шынында әлеуметтік және өзге де қызмет көрсететін нысандардан алшақ тұрады. Қазіргі уақытта жергілікті билік мұның шешімін табу керек деп ойлаймын. Өйткені кейбір жерде үйлер тығыз орналасып, әлеуметтік нысандарға салмақ түсіп жатқанын көріп жатырмыз.